бұл тұрады да мені самолеттің ішінде ұстап алады да басыма егіле тұрып, сен маған мені боқтап, өзі көріп тұр ғой енді, қайақтан болсаң айтпай ақ қояйын. Сөйтіп мен басқа не жүрді, сосын мен тұрамын да намысым бар, тұрамын тоже ұрамын. Одан кейін тыныш отырамын, артымнан келіп тағы ұрады. Басқа мені ешнәрсе білмеймін болды, мен үндемей отырмын ары қарай, осылай осылай болған нәрсе. Яғни орта шағында жаңағы қоғамдық тәртіп бұзылғандығын растайсыз ба? Түсінбедім. Орта шағында қоғамдық тәртіпті бұзылғандығын растайсыз ба? Мен тәртіпті бұзған жоқпын. Мен бұзған жоқпын. Мен отырған адаммын. Мен потерпевший, мен отырған адам болдым. Мен өзім беске білемін. Сколько болсын? Ау? Не жарақат келдірдіңіз ба? Келдірген рас. Бірақ мен ұрғаннан кейін ұрдым мен. Сол белсін сараптамасы кейінгі дәрежедегі не жарақат алған? Біз жарақатты бәріміз алдық қой, екетпіз ғой. Ең басты жерге отырдық қой тыныш. Сабырым мырза. Мойындайсыз ба кінәні осы бағыт бойынша? Неге тек менің кінәні сұрау керек сіздер, түсінбедім. Сұрақ қойылатын қазір, сұраққа жауап бересіз ба? Сұраққа жауап бересіз ба? Мойындаймын. Мойындайсыз ба кінәні? Иә. Жақсы, заңды өкілі Айдарбековтің. Бұл ашық сот қой, сұрақ қойылуға бола ма, кешіріңіздер? Болады. Туған інісі атым Аян. Сұрақ мынандай, кім бірінші ұрды Қайратты? Кім бірінші ұрды? Сұрақты кімге бересіз? Бірінші ұрған адам кім? Бола ма білуге? Сіз туған інісі боласыз ба? Иә, туған інісі боламын. Жақсы, онда толық өзіңізді таныстырсаңыз. Айдарбек Паян Нұртасұлы. Бірінші ұрған адам. Жоқ, сұрақты кімге беріп отырсыз? Қайратқа қойып отырмын. Ең бірінші ұрған адам кім? Жақсы, Айдарбек жауап беріңіз. Асылбек Өзбекұлы, Асылбек қой келіп, ешкім білмейді. Асылбек орды, иә? Иә. Себепкер кім болды? Себепкер кім болды? Асылбек болмасын да себепкер? Қазір бір минут. Заңды өкілі, сіз микрофоныңызды өшіре тұрыңыз. Себебі сізге кезекпен сөз беріледі. Сөзді қосасыз. Жақсы жауап беріңіз. Құрметті сот, қадалтайсың бірақ, бұл жерде бәрі қосылып, бәрі сұрақ қоя беретін болса, бұл бітпейтін процесс болады да, сондықтан біз Қайрат екеуімізге қатысты сұрақ қойсынды, және оның қызметкерлері қойсынды, бос службының адамдары. Бұл жерде сұрақ қоятын вопрос базар емес қой, құрметті сот. Жоқ, Асылбек... Мен анасы, қатыр қаям, мен қазір анасы ретінде қосылып кетейін сөйге, болады ма? Кезекпен, сіз... Иә, мен айтайын, иә. Өйткені анасы болғасын, барлық жағынан мен хабардармын. Біріншіден бұл екеуі бұрын дос болған. Үйімізден талай нанымыз деп, үйімізде талай болған жігіт екеуі, дос екеуі. Бірақ енді бұл жерде екеуінің бір... Алло. Айдарбекова, бір минут. Сіз заңды өкілі ретінде қатысып отқандықтан, істің мән-жайы бойынша сіз пікір сөз кезде айтасыз. Ал қазір қандай сұрақтарыңыз бар деп сот сұрақ қойды. Сұрақ ретінде айталасыз. Сұраңыз. Айгенді кінәңді мойындайсың ба деп, қазір жаңағы ешкімде кінә мойындайтын нәрсе жоқ, бұл жерде көріп тұрған жоқпын. Бірақ сөздің арасында кішкене бір алдаулар болып жатыр да, сол себепті менің жаным ашып отыр. Жақсы, яғни сұрақтарыңыз жоқ. Онда жәбірленуші. Сұрақ бар, кешіріңіз, тағы да айтам. Себепкер болған кім? Жауап бере аласыз ба өтініш? Асылбек жауап бере аласыз ба? Кім орды бірінші? Кім себеп? Кім бастады? Бір минут. Сіз Айдарбековке беріп отырсыз ба сұрақты? Қазір Айдарбеков Қайрат Нұртасұлы. Соттың өзінің тәртібі бар. Сондықтан тағы да ескертіп айтамын. Айдарбеков Қайрат. Сіз Айдарбеков.
Айдарбек Қайрат жауап берді. Асылбек бастады деді. Асылбек бірінші орды деді. Себепкер сол болды деді. Енді Асылбектен сұрақ алдым мен. Асылбек кім ұрды? Қазір бір минут. Бірінші, жәбірленуші ретінде Бекқайыров өзінің жауаптарын береді. Сосын кезекпен сұрағыңызды қоясыз. Бекқайыров оқиға бойынша қалай болғаны туралы өзіңіз айтып беріңіз. Құрметті сот, мән жайды айтып өтейін. 24-ші апрельде, Қайрат досым етті соған Орал. Бүгінгі күннің басты жаңалығы Қайрат Нұртас болып жатыр ғой. Қайрат Нұртасты енді іздесеңіздер Шымкент қаласынан табасыздар, өйткені 15 тәулік жазасын Шымкент қаласында өтейтін болады. Онымен бірге төбелескен жігіт те 10 тәулік жазасын өтейтін болады қоғамдық тәртіпті бұзғаны үшін. Қайрат Нұртас Шымкент қаласының құрметті азаматы. Шымкентке енді көп келе бермейтін еді. Енді 15 тәулік осында болатын болды. Оны ұстаған, онымен тілдесіп күнде көретін полицейлерде арман жоқ шығар. Менің айтпағым ол емес. Менің айтпағым осы полицейлер әншілерді, танымал адамдардың атын пайдаланып өздерінің аттарын шығарғысы келетін сияқты. Жеке менің пікірім. Енді Төреғали Төрәліні ұстады, хейт болып, ол ән арнады. Тұрсынбек Қабатов енді шыққаннан кейін ол да өзінің әзілдерін арнайтын шығар полицейге. Енді Қайрат Нұртас та шыққаннан кейін қарап отырмай полицейлерге ән арнайтын шығар. Қалай ойлайсыздар?